Соңғы мәлімет бойынша елде COVID-19 жұқтырған адам саны 79-ға жетті. Денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметінің ақпарынша коронавирус бүгін тағы 7 адамнан анықталды. Дерек Нұр-Сұлтан мен Алматы қаласында тіркелген. Жалпы қазіргі сәтте қауіпті ауруға шалдыққандардың 41-і Нұр-Сұлтанда, 31-і Алматы қаласында, 2-і Қарағанды, 1-і Шымкент қаласында, Ақтөбе, Алматы, Жамбыл және солтүстік Қазақстан облыстарында бір-бір жағдайдан тіркелген. Алып мегаполис Алматы іргемізде. Бүгінгі күні онда коронавирустық инфекция жұқтырған 31 адам бар. Нұр-Сұлтан қаласынан кейін қауіпті қала санатында 15 аумағында инфекция ошағы бар. Яғни олар Алатау ауданындағы Заря Восток ықшам ауданы, Сарыой көшесі 234-ші үй, Ақкент ықшам ауданындағы 7 көпқабатты тұрғын үй, Алмалы ауданы бойынша 4 ошақ, яғни Желтоқсан көшесі 125, Байтұрсынов көшесі 78-1, Жароков көшесі 16, Жароков көшесі 7-ші үй. Медеу ауданында инфекцияның 3 ошағы тіркеліп отыр. Олар Зенков көшесі 59, Достық көшесі 162, Гогол көшесі 75, Жетісу ауданында 2 ошақ бар. Еңліккүл 34А, Волочевская көшесі 51, Түрксіб ауданында 4 ошақ тіркелген. Алтай 1, 8-ші үй. Жасқанат ықшам ауданы 86, Майлин көшесі 77-ші үй. Спасская көшесі 63-ші үй. Қала билігі алматылықтарды карантин режимін қатаң сақтауға, карантиндік аумақтың ішінде жүруден аулақ болуды, жеке гигиеналық шараларын сақтауды, әрі адамдармен қарым-қатынасты шектеуді сұрайды. Клиникалық симптомдар пайда болғанда, яғни дене қызуының көтерілуі, құрғақ әрі ұзақ жөтел, әлсіздік, учаскелік дәрігерді телефон арқылы үйге шақыру керек, немесе жедел медициналық жәрдем дәрігерін шақырған абзал. Өзін өзі емдеумен айналыспай, дәрігердің тағайындаған дәрілерін қабылдау керек. Ал әлемде коронавирусты бүгінгі күні 423724 адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 109178-і сауығып қатарға қосылыпты. Ал індет 18925 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 25000-нан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 197 елде тіркелген. Негізгі ошағы аспан асты елі. Италия, Иран, Германия мен Францияда ауру өршіп тұр. Ақшта коронавирустан қайтыс болғандар саны 593-ке жетсе, инфекцияны жұқтырған адам саны көрші Қырғызстанда 42, Өзбекстанда 49, Арменияда 249-ға жетті. Жаңа індет. Қытайда ер адам қауіпті індеттің тағы бір жаңа түрі хантавирустан көз жұмды. Бұл туралы Global Times өзінің Twitter парақшасында мәлімдеді. Юньнан провинциясының тұрғыны Шандуға бара жатқан қоғамдық көлікте қайтыс болған. Дәрігерлер сол автобустың салонындағы барлық жолаушыны тексеріпті. Бұл Қытайда хантавирустан болған өлімнің алғашқы тіркелген жағдайы. Бұл вирусты таратушылар кеміргіштер екен. Сонымен қатар ұшатын тышқандардың кей түрі істегеннен кейін де хантавирус жұқтырғандар болған анықталды. Аурудың адамнан адамға ауысуы вирустың бұл түріне тән емес көрінеді. Соған қарамастан мұндай жағдайлар тек Аргентина мен Чилиде тіркелген.